Жалпы, басты мейн ивентте 57 килограмм салмаққа дейінгі ерлер арасында өтетін кездесу, яғни 125 фунт салмақта өтетін кездесу. Ол Бразилияның атынан шығатын Матеус Николау мен Американың атынан шығатын Алекс Перес арасындағы кездесу. Жалпы, Матеус Николау осы соңғы кездесуінде жеңіліс тапқан болса, Алекс Перес те осы соңғы кездесуінде Мұхаммад Мукаевқа жеңілген жауынгер. Жалпы, Алекс Перес карьерасында 32 кездесу өткізіп, 24-інде жеңіске жетіп, 8-інде жеңіліске ұшыраған. Ал Матеус Николау карьерасында 24 кездесу өткізіп, оның 19-ында жеңіске жетіп, төртеуінде жеңіліске ұшырап және біреуінде тең түскен жауынгер. Жалпы, бұл екі жауынгерді дәл қазіргі сәтте осы 57 килограмм салмақтағы топ ондыққа кіретін жауынгерлер, яғни Матеус Николау номер 5 орында тұрған болса, Алекс Перес номер 8 орында тұрған жауынгер.